болып отырған Қазақтың қаһарман қолбасшысы Қаракерей Қауымбай батырдың 330 жылдығына арналған республикалық ақындар айтысына қош келдіңіздер. Айтыстың негізгі мақсаты Қазақстан қаһарман қолбасшысы Қаракерей Қауымбай батырдың ғибратқа толы өнегелі өмір жолын дәріптеу, халқымыздың суырып салмалық айтыс өнерін ауыз әдебиетін дамыту. Тәуелсіз еліміздің жетістіктерін паш етіп, кең қанат жайып келе жатқан тұрақты әлеуметтік жағдайын өрелі өлең жолдарымен өрнектеу. Айтыс көркемдік деңгейінің көтерілуіне тың серпін беріп, жаңа есімдерін анықтау жұртшылыққа үлгі ету. Айтыс ақын талантын шыңдайтын үлкен өнер жарысы. Бүгінгі айтыста бақ сынау үшін кең байтақ еліміздің түкпір-түкпірінен 10 ақын қатысып отыр. Ақын бабаларымыздың рухын асқақтатып, топ алдында суырып салып сөз айтатын ақындарымызды зор қошеметпен сахна төріне шақырамыз. Олай болса, бүгінгі додамыздың алғашқы айтыскер ақыны Жандарбек Бұлғақов. Жетісу облысы. Айыркүл Серікқызы, Астана қаласы. Асқар Қылышбек, Жамбыл облысы. Мұрат Мирманов, Батыс Қазақстан облысы. Сырым Әбесхан, Қостанай қаласы. Гафиан Алтабергенов, Ақтөбе қаласы. Жұмабек Абзал, Көкшетау қаласы. Арсүгүл Кайымбек, Алматы қаласы. Жалғас Мақсұтов, Алматы облысы. Аяулым Жұмабек қызы, Алматы облысы. Енді кезекте бүгінгі ақындар айтысында жүзден жүйріп, мыңнан тұлпарынан ықтап айтысқа төрелік жасайтын қазылар алқасымен таныстырып өтейік. Айтыскер ақын Алматы облысы және Кербұлақ ауданының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері, алқа төрағасы Балтынбек Имашев. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының екі мәрте иегері, Алматы облысының, Талдықорған қаласының және Жамбыл ауданының құрметті азаматы Байжан Күмісжан Құдайбергенқызы. Ақын, Қазақстан жазушылар, журналистер одағының мүшесі, Қазақстанның құрметті журналисі, Жамбыл ауданының құрметті азаматы Әбдірахым Нүсіпбай Долабайұлы. Ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысының және Алакөл ауданының құрметті азаматы Ахмет Кендірбекұлы. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Темірбек Жүргенов атындағы Өнер академиясының оқытушысы Қалиев Серік Акрамұлы. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің иегері, Қазақстанның жазушылар одағы Жетісу облыстық филиалының директоры Әрін Әміре Әрінұлы. Ақын, Қазақстан Республикасының жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан жазушылар одағының Жетісу облысындағы өкілі, Бақтыбай Жолбарысұлы атындағы халықаралық жыр мүшәйрасының әдеби сыйлығының иегері Жангелді Немеребай. Олай болса,
söz Jetsu oblısının hakimi Исабаев Бейбіт Өксікбайұлына беріледі. Армысыздар, құрметті қауым, құрметті Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған өнер адамдары, қонақтарымыз, қадірменді ағайын, аға құрметті бүгінгі айтыс тобына қатысып отырғанымыздың айтыскер інілерімізбен қарындастарымыз хан Абылайдың өзі дарабоз деп атаған қаракерей қабанбай батырдың 330 торпалы тойы құтты болсын. Қазақ тарихында жауға қарсы бес қаруын асынып елдің тыныштығы үшін басын бәйгеге тіккен батыр бабаларымыз аз болған жоқ. Солардың бірі емес, бірегейі қаракерей қабанбай бабамыз. Ел басына күн туған жауға шық заманда жаудың қалың қолына қасқайып жалғыз шабуылдың тұруы заңдылық. Әйгілі мәшһүр Жүсіп Көпейұлының қазақта Найман қабанбайдан асқан батыр жоқ, Үйсін Төле биден асқан би жоқ деген сөзі тегін айтылмағаны хақ. Бала кезінен жауға шық пен шапқыншылықтың зардабын көрген Ерасыл ел мен жерге төнген зұлматтың ауыртпалығын өз бойынан өткеріп сезініп өседі. Сондықтан болар өмірін ақ үстінде өткізген батырға қалды терең құрметпен, сүйіспеншілікпен Нарбала, Ізбасар, Қабанбай, Хан батыр, Қарабоз сынды ат есімдер бергені тарихтан белгілі. Қабанбай батыр қатысқан шайқастардың саны көп. Оның бәрін тізіп айту мүмкін емес шығар дегенмен Аягөз мен Түркістан, Ұланды мен Аңырақай сияқты шайқастарда ерен ерліктің үлгісін көрсеткен бабамыздың жүзден астам жекпе-жекке шығып қарсыласын жер ұштырғаны тарихта қалды. Сондықтан бар ғұмырын елін қорғап жерді жаудан азат етуге арнаған қазақтың қол бастаған қас батырларының жанкешті ерлігін ұмытпай кейінгі ұрпаққа насихаттау бүгінгі біздердің басты парызымыз. Қазірде Жетісу облысында даңқты қолбасшы Қабанбай бабамыздың құрметіне Талдықорған мен Шорылда еңселі ескерткіш орнатылған. Аудан қалаларда 36 көше мен Алакөл ауданында бір ауыл білім ордасы Қабанбай батырдың атымен аталады. Одан бөлек баба есімін ұлықтап ұрпақ санасына жаңғырту мақсатында түрлі іс шаралар үзбей ұйымдастырылып келеді. Бүгінгі ғылыми тәжірибелік республикалық конференция мен республикалық ақындар айтысында соның бір дәлелдерін білемін. Жалпы бүгінде мына республикамыздың ел бүтін түкпір-түкпірінен келген жас айтыскер қатынастарымыз қарсы отырған осындай республикалық айтыстың өтуі дарабоз батыр есімінің мәңгі өшпейтінін бір белгісі деп білемін. Осындай іс шаралар арқылы батыр бабамыз жаңа ғұрпақтан дамып ұрпақтарына қалдырған даму жолы ел елдігінің шырақшысына айнала кетері анық. Ендеше ерлік ерлігімен қаһармандығын үлгісін көрсеткен қол бастаған жауынгер батыр бабамыздың тойы баршамызға құтты болсын ағайын. Сахнада тұрған айтыскер ақындарымызға Қабанбай бабамыздың рухын асқақтатар шабыт берсін. Өнерлеріңіз. Олай болса ақындарымызды қошемет көрсетіп сахна шатына шығарып салайық.